Сәлем достар, сіздермен бірге мен Қыздар және мен қасымда Дидар. Сәлем достар. Дидар қаттырақ сөйлеп отыр, өйткені дыбыс естілмейді кейбір кезде. Ал бүгін ютубер Қыздар және мен қасымда ютубер Дидар. Ютубер Дидар 19 уровеньде, ал мен 13 уровеньдемін. Бұл ойынды басынан бастап түсіре алмадым, өйткені басында қызық емес болады, сосын қыза түседі ғой. Мына үстін басып отырсаң, ақшаны көптеп береді. Сөйтіп басып отырасыз, ақшалар көбейе береді ғой. Ойын тарта, осы ойын тартамын десеңіздер, 44 па сондай мегабайттық Play Marketте бар. Атын описанияға жазып кетемін ғой. Стрим қашан болады сенде? 14 минуттан кейін стрим болады. Дидар, стрим өткізсе? Шықпай тұр ғой. 20-шы. Дидарда 10 015 просмотр бар, ал менде 3965 Мен басқа просмотр. университетке баратынмын. 163 подписчигім бар. Мынада подписчик жинау оңай ғой, оп оңай ғой. Е, Дидар, сен басқа бөлмеге кетіп қойсың ғой. Давай, стрим. А, стрим 10 бір нәрсе секундтан кейін болады. Менде ақшаны қырып таба аламын ғой. Мә, 95, әр секунд сайын 95. 200-ден беріп отыр. 95-тен беріп жатыр маған. 200? Еба, Дидар, сен де 400 алып отырасың ғой стрим өткізген кезде. Молодец, қырып табасың ғой сен де ақшаны. Ебой. Мен қазір мышымды жаңартып тастайын. Лайк, лайк. Стрим өткізіп жатсың ба? Давай, ақша таба бер, таба бер. Молодец. Жақсы жұмыс істеп жатсың. 26. А? 26-дан берді. 26. Мына жақта жерлер бар. Осы жерлерге кіреміз. Әр уровень сайын өткізіп беріп отырады бізге. Менде гараждамын, әкемнің гаражында мынау. Мынадамын. Мынау енді басында береді. Сосын квартира деген бар екен. Ойын студиясы ау деймін. Самодельная студия, студия в арену дейді. Бұрынғы жағыма Своя қайтадан өтіп келдім. студия, ТВ студия, студия спонсора дейді. Бұрынғы жағыма Е, қайтып келдім. бой. Бұрынғы жақта ақшаны дұрыс бермейді ғой, Дидар. Берсін. Очкиін дұрыс алайын мен деген. Лайк. Е, нені не істемейсің бе? Шықтым ғой. Е, ана неге бар? Бұрынғы жаққа барма. О, ана неге бар, Дидар? Кән. Е, маған тезірек стрим болса екен. Достар, ал енді стопқа қоя тұрам. Қызық жағына келгенде бастаймыз. Бір. Е, бой, айналдырып жатыр мынаны. Молодец, молодец. Е, Түй бір. 201. 201. Давай, тағы ақша көптеп береді. Мә, менде 104-тен беріп жатыр. Дидар, итасыш. Онша емес екен. Менде 104-тен беріп жатыр. 200-ден астам. О, новый донат дейді. Вектор дейді. О, ақша төгіп берді. Молодец дейсің ғой. 26. Жоқ. Қосымбаған түш. Қазір стопқа қоя тұрайын. Достар, мен студияға шақырып алды бағана біреулер. Ей, мен деген басайын. Ой, білмеймін, баса салайыншы. Бір оқып отыратын жағдай жоқ, қазақша болғанда. Бірде бір ойын қазақша емес қойшы. Play Markеттен тартсаң да бір қазақша біз түсінетін ойын болса. О, 26 394 теңге берді. Бізде қазір 202 подписчигіміз бар. Мынада жинау деген бір күнде жинап 1000 подписчик жинап аласың ғой, достар, ойнасаңыздар. Былай қарағанда, шын өмірде ондай емес та. Еще ше 1000 подписчикке жеткенде монетизацияны қосады ғой. О. Сол кезде ақша 402-ден беріп жатыр ақша ма? бере береді. Қайда? Мынаны кіріп едім, төрт А, жүз. стрим ба? Иә. Бір анадан ше кіріп едім. 402. Менде стрим 8 минуттан кейін болады екен, менде стрим. Қазір мен мына үлкейтіп тастай берейін. Менде веб камера, айтпақшы, веб камера керек маған. Ой, молодец, веб камера әдемі болып қалды ғой. О, ок, это будет топ деген әдемі кетті. О, новый уровень. 14-ші уровеньге келдік, достар. Түнге шейін 20-шы уровеньге шейін жеткізіп тастауым керек қой ата. 402-ден Достар, беріп мынаны қара, қызық, қараңыздар. Міне, мына новый донат Dark Knight дейді. Knight дей ма, что-то сондай. Dark KZ деген сияқты да. Dark деген қоспаған ғой. Әдемі. Dark деген сөз кең тараған ғой, что-то да, английский языкте. Үлкейтіп тастаймыз ба? Нені үлкейтіп тастаймыз? Ақшамыз бар. О, гитара! Гитараны сатып алдым. Дидар, гитараны сатып алдың ғой, е? Мына бүйтіп қарасақ, гитара әдемі көріне ма? Менде әлі жоқ. Китти дейді. О, молодец, донат жасап беріп жатыр маған, друзьям. Мына жерде Амонг Астың суреті тұр. Стрим 7 минуттан кейін. Менде. Давай, давай, давай. Молодец, молодец. Жоқ. Е, ақшаны үйіп топ береді. Я, маған да келіп жатыр ғой. Е, Дидарға вообще үйіп беріп жатыр. Менде 107-ден беріп жатыр ғой ақшаны. Маған Достар, 402-ден беріп жатыр. мен пресс-конференцияға да отырмын, а так. Мхм. Е, айтып тастайсың ғой, а так. Е, тыныш отырыңдар. Мен барлықтарына бірдей жауап бере алмаймын. Бір бірден қойыңдар деп па. Ой, молодец, отлично, спасибо дейді. Жақсы, жақсы. Ой, 102 подписчик. Екі. Тоқта, бізде 244 подписчик бар. Йо, достар, молодец, молодец дейсіздер ғой. Жоқ, мен азайтып таппын ақшаны. Жаңадан беріп жатыр. Менде ақшамды көбейтіп жатырмын. Төрт жүз Қазір алтыдан мына беріп жақтан жатыр. мебель сатып аламын мен мына жақтан. Любимая кружка и светлая гирлянда дей ма, сондай ғой. Ал, достар, мен видеоны соңына шейін аяқтаймын. Сіздермен бірге болған Дидар және мен, Қызы Дарк. Сау Сау болыңыздар. болыңыздар. Осының екінші бөлімі шығады.